Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі тақырып Райымбек бастауы. Сабақтың мақсаты мәтіннің тақырыбын және негізгі идеясын анықтау. Ең алдымен бастау сөзінің мағынасына тоқталайық. Бастау жер асты суларының жер бетіне шығатын көзі. Оны бұлақ деп те атайды. Ал осы бастау сөзін тағы да бірнеше мағынада қолданылады. Мысалы, көш бастау, сөз бастау, қол бастау. Енді көш бастау дегеніміздің мағынасы қалай? Көш бастау деп, көшті жерде сол аймақты жақсы білетін, орта жастағы азамат бастап жүретін болған екен. Сөз бастау дегеніміз шаршы топтың алдында сөздің қадірін білетін, адал сөзді жоғарғы қоятын адам ғана алға шығып сөз сөйлеген. Қол бастау деп арнайы қолбасшы ғана алдында жүретін топтың басшысын айтады. Көш бастау қиын емес, қонатын жерде су болса. Қол бастау қиын емес, шабатын жерде жау болса. Шаршы топта сөз бастау қиын, шешімін таппас дау болса. Міне балалар, көш бастау, қол бастау, сөз бастаудың өзінің мағынасы өте күрделі екендігін Бұқар жыраудың өзі де осынша өлең жолдармен бізге дәлелдеп берген екен. Енді балалар, біздер бастау сөзінің мағынасын аштық. Ал бүгінгі біздің кейіпкеріміз Райымбек осы бастау сөзіне қандай байланысы бар екен? Олай болса, бүгінгі кейіпкерімізбен танысып алайық. Алдарыңызда бейне роликті тамашалайық. Біздер Райымбек батыр кім екен жаңа видеороликте таныстық. Яғни Райымбек Төкеұлы 1705 және 1785 жылдардың аралығында өмір сүрген қазақ батыры. Ұлы жүздің Албан руынан шыққан Хангелді батырдың немересі. Көпшілікке батырлығымен танылған Райымбек батырдың ерлігінен бөлек, оның бойында көріпкелдік әрі әулиелік қасиеті бар екен. Оған дәлел Алматыда Райымбек атымен аталатын Райымбек даңғылының бойында орналасқан Райымбек батыр кесенесі. Райымбек батырдың ерлігі, халқына жасаған игі істері өте көп. Соның тағы бір дәлелі ретінде Торайғыр тауындағы киелі бастауды айтуға болады. Ол бұлақ бастауы. Райымбек қадаған найзадан шыққан су деген атауға ие екен. Сонымен қатар Алматы қаласының шығысында Райымбек батыр мешіті бой көтерген. Балалар, міне біздер бастау сөзінің мағынасымен таныстық. Ал осы бастау сөзіне бүгінгі кейіпкеріміз Райымбек батырдың қандай байланысы бар екендігін білдік. Олай болса, қазір оқулығымызды ашып, Райымбек бастауы деген мәтінмен танысайық. Ол үшін
барлығыңыз оқулықтарыңызды ашып тыңдаймыз. Тыңдалым. Райымбек бастауы. Райымбек сарбаздары алғашқы күні-ақ сусыздықтан тарыға бастады. Бүгін екінші күн. Шыдауға тура келеді, деді Райымбек жігіттеріне. Таң атып, жерге жарық түскенде тағы да су іздейміз. Тек бір адым шегінбейміз. Егер жер бетінде су жоқ болса, жер астынан шығарамыз. Райымбек қатты ойланып отырды да орнынан атып тұрды. Қолына сүңгі алып, атқа да мінбей, көкойнақты жаяу жетектеп жүріп кетті. Атты жүре шалдырып, сайды өрлеп аяңдап келеді. Жерден көз алмайды. Бір ойпаңдау жерге қарап, кідіріп қалды. Сол араға келгенде көкойнақ та жерден көк тістеп тұрып, оқыранып жіберді. Сол жерден бас көтермей, көкті искеп қояды. Райымбектің күтіп келет жатқанда осы еді. Ат қадалған жердің шөбі басқа шөптей емес, бояуы қанық, қою, жасыл, тым былдыр. Бойында судан таратқан нәрі бар, әп-айқын көрінеді. Райымбек дәл аяғының астына бойлата сүңгі сұқты да қайта тартып алды. Жерге құлаш бойы енген сүңгінің ұшына лайлы топырақ жығылып шыққанда қуанып кетті. Содан әрі қарай үш қырлы найзаны сол алғаш шыққан орнынан қайталап бірнеше рет шаншыды. Түйгіштей сұққылап қайта тартып алғанда сүңгі соңынан атқылап су шықты. Қуанғаннан су деп дауыстап жіберді. Райымбек пен көкойнақтың арқасында шөл далада адам да, ат та суға қанды. Алыс сапардан шаршап, шөлдеп келе жатқан жолаушы болса, өзінің де, көлігінің де сусынын қандыратын мөлдір сулы бастауды сол күннен бастап Райымбек бастауы деп атады. Жақсы оқушылар, мәтін мазмұнымен таныстық. Енді осы мәтін мазмұнына байланысты сұрақтарға жауап берейік. Шөп неге жасыл? Екінші сұрақ, суретке сәйкес жерді тауып оқу. Үшінші сұрақ, қуанған сәттегі көңіл күйін білдіретін жерді тауып оқы. Төртінші сұрақ, бұл оқиға қай жерде болды? Бесінші сұрақ, суды батыр тапты ма, әлде аты ма? Сіздердің өздеріңіздің жауаптарыңызды менің жауабыммен салыстырайық. Шөп неге жасыл? Яғни, ол жерде су көзі бар. Екінші сұрақ, суретке сәйкес жерді тауып оқы. Балалар, мәтін мазмұны бірнеше азатты жолдан тұрады. Үшінші азатты жол Райымбектің күтіп келе жатырғаны да сол еді деген сөйлемнен басталады. Міне, екінші сұрақтың жауабы осы болмақ. Үшінші сұрақ, қуанған сәттегі көңіл күйін білдіретін жерді тауып оқы. Су деп дауыстады. Төртінші, бұл оқиға қай жерде болды? Мәтіндегі оқиға шөл далада болды. Бесінші сұрақ, суды батыр тапты ма, әлде аты ма? Бірінші, аты тапты, себебі көк тістеп оқыранып жіберді. Жарайсыздар балалар, сұрақтармен жұмыс жасадық. Олай болса, сабағымызды қорытындылайық. Сонымен бүгінгі кейіпкеріміз кім? Райымбек батыр. Райымбек батыр туралы не білдік? Райымбек батыр көпшілікке батырлығымен танылған. Бойында көріпкелдік әрі әулиелік қасиеті бар екен. Ұлы жүздің Албан руынан шыққан Хангелді батырдың немересі екендігін білдік. Күреске, садақ атуға, қылыштасуға
бейім болып өскен екен кішкентайынан. 15 жасынан бастап жорықтарға қатыса бастаған. Оның өнегелі өмірі мен ерен ерлігі, өжеттігі мен өрлігі біздің есімізде мәңгі сақталады. Олай болса, келесі сабаққа үй тапсырмасы бүгінгі сабақтан Райымбек бастауы тақырыбынан алған әсеріңізді қағаз бетіне түсіріп, шағын әңгіме жазып келіңіздер. Олай болса, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.